Сәлем досым, менің есімім Азғантай Шолу. Мен сіздердің назарларыңызға аштық фильмін ұсынамын. Кедей отбасынан шыққан бойжеткен аудандағы байлардың сауық кешіне тамақ әзірлейтін ең сәнді аспазшы болып жұмысқа тұрғаны жайлы махаббатпен жасалған ба, кедейлердің нәзік жанды болып ақталуы. Ұсынылған фильм аштық мейрамханасының аспаздары тағамдарды қалай әзірлейтінін көрсетуден бастауды жөн көрді. Көмекшілері азық-түлікті турап жатқанда, бас аспаз Пол жұмысты бастамас бұрын өзінің тазалығына аса мән береді. Ол келген уақытта көмекшілері қатармен тұрып қарсы алады, ал өзі жұмысын дұрыс қойылмаған қондырғыларды, ыдыстарды жөндеуден бастайды. Ол ашық алаңда жиналған қонақтардың көзінше өзінің туынды тағамдарын дайындайды. Дайындалған тағамды тапсырыс берушіге немесе бастықтарына дәмін татуды ұсынады. Бұл жолы жасалған тағамды міндетті түрде қолмен жеу керектігін айтып өтеді. Дәмдеуішке малынып жегенін ол мұқият бақылауда ұстайды. Әрі қарай фильм желісі кішкентай ғана отбасы туралы тақырып болмақ. Шағын отбасының өз асханалары бар. Бас аспаз ретінде ол жерде қыздары жұмыс істейді. Кезекті жұмыс күнінде келген қонақтар бойжеткеннің әзірлеген тағамнан дәм татады. Және бұл тағам қонаққа қатты ұнағаны соншалық, бойжеткенге аштық мейрамханасының визит картасын ұсынады. Өз аспаздық өнерін фаст-фуд жасау арқылы жалғастыруды ұсынады. Бірақ бойжеткен өзінің жақсы көретін жұмысын ауыстыруға дайын емес еді. Себебі ол өз отбасының тұңғыш қызы. Сол үшін де отбасылық бизнестерін әрі қарай жалғастыру бойжеткеннің мойнында еді. Құрбылары аштық мейрамханасының ең таңдаулы аспаз мейрамханасы екен, ол жерге баруға көп адамның қалталары көтере бермейтінін айтады. Кешкісін Аой интернет арқылы мейрамхана туралы ақпараттарды іздей бастайды. Қонақтардың жазған пікірлері Аойда сол мейрамханаға бару туралы ойын түбегейлі өзгертеді. Бойжеткен мейрамхана әкімшілігімен кездесуге келіседі. Кездесуге келген ол көп қабатты зәулім мейрамхананы көргенде қатты таңғалады. Бастықтарын күту барысында ол асхананы аралап көргісі келеді. Ол байқамай пышақты жерге құлатып алады. Аспаз көмекшілері бойжеткенге ештеңе түсіндірместен қарап тұрады. Аой кетуге жиналып жатады. Сол мезетте көмекшілер қатарға тұрып бас аспазды қарсы алады. Бойжеткенмен қатар мейрамхана талаптарына сай келіп тұрған екі аспаз бар екені анықталады. Екінші үміткер рұқсатсыз сөйлегені үшін аспаздан ескерту алады. Бас аспаз екі үміткерге ең бірінші кезеңде күріш дайындауға тапсырма береді. Бойжеткен ешқандай сөз айтпастан тапсырманы орындауға кіріседі. Әрине, Аой өз шеберлігімен бұл кезеңнен сүрінбей өткен еді. Фастфудтың жағымсыз иісінен кейін аспаз оған жұмысты бастамас бұрын алдымен жуынып алуға кеңес береді. Жаңа әріптесі Тон Аойға асхананы әркімнің міндеті бар екенін айтып таныстырып шығады. Пол аспаз жұмысшыларын тапсырма беруді бастайды. Бұл сауық кеш бақуатты адамдардың тапсырысы еді. Бірінші тапсырма сиыр етін қуыру. Жаңадан келген аспаз Аойға сиыр етін жұқалап кесу тапсырылады. Бұны ол тіпті аспаздың нұсқаулығымен де жасауға қатты қиналады. Басты қызды үйрету мақсатында дауыс көтеруге дейін барады. Ендігі кезек сиыр етін қуыру. Оны да дұрыс жасай алмай бірнеше рет ұрыс естуіне тура келеді. Бастық оған жаттығуды бұйырады. Бұйрықты орындау үшін ол өзіне ыңғайлы киім киюде дұрыс деп есептейді. Түнге жақын барлық қызметкерлер үйлеріне тарқай бастайды. Ал Аой жаттығу үшін мейрамханада қалады. Таңертең осы жерде ұйықтап жатқан жерінен оятып алады. Бас аспаз келген кезде бойжеткен сиыр етін қажетінше қуырып береді. Дәмін көрген аспаз оған ештеңе демейді. Үнсіздігі нәтижесі қанағаттырарлық деп түсінеді. Тон бойжеткенге бетіндегі майын сүрту үшін орамал ұсынады. Сауық кеші басталмай тұрып, Тон бойжеткенге қонақтарды таныстыра бастайды. Байғұс қыз саясаткерлердің қасына бұлай жақындап көрмеген еді. Оған дүйім жұрттың алдында етті қуыру жауапкершілігі берілген еді. Қонақтарға әйгілі мейрамхананың осындай шоулары қатты ұнайтын. Міне, Аойға алғашқы қошеметтер де көрсетіліп жатты. Етті қуырып болған соң мейрамхана командасы сол тағамды әдемі көз тартатындай ұсынуға кіріседі. Ұсынылған тағамдардың дәмдігі сонша, қонақтар тіпті саусақпен сүртіп жеп, Полға өз қошеметтерін білдіріп жатты. Қонақтар өз пікірлерін білдіріп жатқанда, Аойға жас әрі сымбатты кеш қонағы Тос мырза өз визиткасын ұсынады. Өз асханасына келіп тапсырыстарды қабылдап, тағамдарды дайындау барысында ол керемет мейрамхананы ойлаумен болады және сағынады. Оның бұл мінезін байқаған ағасы Аойды мазақ қыла бастайды. Екеуінің әңгімесін телефон қоңырауы бұзады. Тон бойжеткенге бас аспаз үшін теңіз өнімдерін таңдап
алуға бірге баруды ұсынады. Жас жігіт Аойға бұрын бұл өнімдердің барлығын бастығымен бірге алғандығын айтады. Келесі жұмыс күні келгенде бастықтары бойжеткенге ыдысты, еденді жууды бұйырады. Бойжеткен қыз бастықтан себебін сұрай бастайды. Қайтпас мінезінен соң ол көкөністерді турау тапсырмасын алады. Көкөністі турау барысында ол қолын жарақаттап алады. Тағамды ұсыну барысында бастық бойжеткенді байқамағаннан кейіп танытады. Тапсырыс берген форс-мажор алғыс ретінде бас аспазға көңіл көтеру үшін қыздар мен шылым ұсынады. Ондай қылықтары аспазшының көмекшілерінің ашуына тиеді. Бірақ тапсырыс берген адам болғандықтан олар ештеңе істей алмайтын еді. Аой үйіне келгенде сіңлісіне әртүрлі тағамдар дайындап береді. Және тағамды жеу тәртібін үйретуді жөн санаған. Қолмен ешқандай тағам жеуге болмайтынын, ол үшін арнайы ыдыстар бар екендігін айтқан еді. Аой дайындаған кеспе сіңлісіне қатты ұнайды және мақтау үшін жақсы сөздерді көп айтады. Фильм кейіпкері Аой Тонмен жақынырақ араласқысы келеді, себебі мәдени тұрғыда әңгіме айтатын адам оған қажет еді. Ол Тонның асханасында көкөніс турау, қуыру, ұсыну сияқты өзіне қажетті ақпараттарды алады. Ер адамның жүрегінің кілті асқазан арқылы демекші, олардың кештері бір-біріне деген ұшқынмен аяқталғандай. Жұмысқа келген бойжеткен әріптестеріне өзі жасаған тағамдардан дәм татуын, оған баға беруін сұрайды. Олар жетпеген заттарын айтып, тағы да жұмыс істеу керектігін жеткізеді. Еркін отырған жұмысшылар үстінен бастықтар кіріп келеді. Сол мезетте бір көмекші шылым шегіп тұрған еді. Ашуланған аспаз сорпаға шылымды араластырып, сол көмекшісіне ішкізеді. Одан кейін бастықтары мейрамханада ұры пайда болғанын, азық-түліктердің ұрланып жүргенін айтады. Ол бұндай қылықты кім істесе де мойындауын, болмаған жағдайда камераны қарайтынын айтып ескертеді. Аой бірден Тоннан күдіктенеді. Бірақ ойламаған жерден басқа қызметкер мойындап, сол сәтте ол жұмыстан қуылады. Қызметкерлердің азаюына байланысты бас аспаз Аойды басты дайындықты жүргізуші етіп тағайындайды. Аспаздар таң атысымен дайындықты бастап кетеді. Аой бастықтары Полға тапсырыс берушіден ақша алып жатқанын байқап қалады. Тапсырыс беруші қарапайым отбасы мүшесі еді. Кейінірек бойжеткен қонақтарға тіске басар алып келеді. Алғыс ретінде кішкентай қыз оған жұлдызша сыйлаған еді. Аспаз қыз бастыққа сорпадан дәм татуға әкелгенде оны төктіріп тастайды. Аспаз дүкен кеспесінен сорпа жасап тапсырыс берушілерге ұсынады. Сорпа түрлі дәмдеуіштер қосқаны болмаса, ол су сияқты еді. Содан кейін сырттарынан Аой бақылаумен болады. Бас аспаз тапсырыс берушілердің сорпалары бұзылғанын айтып, асханада дау туады. Сорпа ішінде теңіз шаяндары болғанын, дайын болған сорпаның дәмін көрмегендігін айтады. Мәселе теңіз өнімінде емес екендігін жеткізеді. Бастық көмекші аспазды ашулана жазғыруын доғарар емес. Сол мезетте көмекші аспаз абайсызда бастықтарын пышақпен жарақаттап алады. Аой бастықтардың жағдайын білу үшін ауруханаға барады. Бастықтардың аурухананың дәмсіз тағамдары шаршатқан еді. Аой өз қолымен жасап әкелген ыдыстағы тағамды бастығына ұсынады. Қарапайым отбасына дайындап жүрген кеспе. Тәжірибелі аспаз кеспені аузына салған бойда оның құрамын бірден аңғарады. Махаббатын салып жасалғаны сезіліп-ақ тұр. Махаббатпен жасалған ба? Кедейлердің нәзік жанды болып ақталуы, деді ол. Поло бойжеткеннің неге аспаздықты таңдадыңыз деген сұрағына, анам байлардың қызметшісі еді. Мені қасынан тастамай ертіп жүретін. Бір күні қарным ашқан соң, тоңазытқыштағы қара уылдырықты жегім келіп алдым. Оны көріп қойған байдың баласы мені ұры деп санады. Анам сол уылдырықтың ақшасын төлеу үшін қанша уақыт тегін жұмыс істеуіне тура келді. Ең өкініштісі, жерге құлаған уылдырықтың сондай дәмсіз екенін ұқтым. Сол мезетте байларға қарын тойдыру үшін дәмді тағам емес, ең таңдаулы тағамдар қажет екенін ұқтым. Сол үшін де айналамдағылардың бәрі маған тағам дайындауды өтінетіндей аспаз боламын деп шештім деп жауап береді. Үйіне қайтып келген Айо жабық тұрған қоршауды көреді. Әкесі сырқаттанып ауруханаға түскенін естиді. Айо ауруханаға барып әкесінің қасында ұзақ отырады. Ұзақ наркоздың әсерінен ұйқынан оянуы біраз уақыт алған еді. Жаңалық көруді жөн көрген Айо біраз уақыт бұрын ғана өзі қызмет көрсеткен қарапайым отбасы түгелдей қайтыс болғанын естиді. Отағасы ең алдымен әйелімен қызын, одан кейін өзін өзі атып мерт болған деседі. Қайтыс болу себебі кедейшілік деп түсіндіреді. Келесі тапсырысты аспазшылар командасын ұлттық саябаққа келеді. Тапсырыс беруші жаңа ұсталған құс немесе жануар етін даярлауды сұрайды. Құрбан ретінде орман ішінен құсты алып әкеледі. Аспазшылар бірден құстың тамағын осып жіберіп, оның жүнін тазалауға көшеді. Айо бұл әрекеттерді қаншалықты заңды екендігін білгісі келіп, қызығушылық танытады. Бастықтар біздің жұмысымыз тамақ әзірлеу, басқасына ешқандай жұмысымыз жоқ. Барлық тапсырыс кезінде тіршілік иесі болған деп жауап қатады.
Бірақ бұл жауапқа қыздың көңілі тоя қоймайды. Сөйтіп ол өз командасын тастап, өзінің шағын лашығына қайтып келеді. Ол өзіне әлемдегі ең сұлу әрі жас аспаз ретінде танытуға көмек беремін деп айтқан Тосқа хабарласады. Ол бойжеткен қызға болашақта ашқалы жатқан мейрамханасының ғимаратын да көрсетуге әкеледі. Және қол астында жұмыс істейтін аспаздардың деп біраз адаммен де таныстырып үлгереді. Ауи Тонға өзінің командасына келуін сұрайды, бірақ ол бас тартады. Солайша бойжеткен жаңа мейрамханадағы жұмысын бастайды. Ол әр тапсырысты ерекше қылып беруге тырысады, бірақ Тос оның талпынысын иеліктеу деп бағалайды. Кейіпкер өз бейнесін анықтап алу үшін мейрамхананы өртеп те жібереді. Уақыт өте мейрамхана Флайм деген атаумен ең алғашқы қонақтарын күтуді де бастап кетеді. Таң қалған қонақтар бас аспазды камераға түсіріп жатыр еді. Аук ғаламторға тарап кеткен видеоларды әкесіне көрсетіп мақтанады. Алайда осынша құрмет көрсетсе де Айоның жаны басқа затты қалайтындай күйде болады. Бойжеткен Тонның жағдайын білу үшін ол істейтін мейрамханаға келген болатын. Тон оған бай демеу үшін болмаса, жақсы жұмыс орнын ашу қиын екендігін айтады. Бойжеткен болса мәселе демеушіде емес. Мен қолыммен бетімді жарақаттап, бар жұмысты жасаймын деп ақталады. Ауи бастығын Тонға көмек беруін сұрайды. Бастығы бұл мәселені оңтайлы шешетіндігін айтып уәде береді. Және ол бойжеткенді мейрамхананың танымал болып қалыптасқаны үшін бойжеткенді кешкі асқа шақырады. Қарбалас тірліктен ол тіпті отбасына баруды да қойған, ары кетсе бауырына хабарласатын. Оның назарын мейрамхананың есігін қаққан адам өзіне аударады. Бұндай адамға бас аспаз өз қолымен тағам дайындауды жөн көрген. Бұл Пол еді. Пол тамақтың дәмін көргенмен, ол туралы пікір айтпауды жөн санайды. Байлардың бұл тағам үшін ақшаларын аямайтыны белгілі еді. Пол бойжеткенге қазір танымал адамдардың қатарындасың, бірақ сенің арманың орындалды ма деп сұрақ қояды. Ол бұндай жолға дейін жетуден гөрі сол орынды сақтап қалудың қаншалықты қиын екендігін білетін. Қайтуға қамданған Пол бойжеткенге сауық кешінде таныстырылым жасайтын адам тек ол еместігін айтып ескертеді. Ең бай азиаттардың сауық кеші болатын күнде келіп жетті. Қонақтардың басым көпшілігі Полмен суретке түсуде. Бұл Айоның қызғанышын оятқандай. Тос жарыс кезінде аспазының көңілін көтермек болады. Аспаздардың жарысы бойжеткенмен бұрынғы бастығының арасында болмақ. Ең бірінші ортаға Айо өзінің тағамдарын ұсынды. Қонақтар тағамның дәмінен, ұсынылуынан қайран қалған болатын. Бірақ Пол одан асып түсті. Себебі бөлме ішінің жарығының түсі өзгеріп, көпшілік назарын өзіне аударды. Жоғарыдан жарты сиыр етін түсуде. Бұл уақытта Пол өзінің қаншарымен самурайша серпіп, сиыр етін тіліп, оған дәмдеуіштер сеуіп, астына от жаға бастайды. Отта қуырылып піскен етті ол үлкен үстел үстіне қояды. Аспаз тапсырыс берушіге бір тілмен кесіп береді. Одан кейін қонақтар жабайы адамша етті тарпа бас салып, қолдарымен жей бастайды. Екі қарсыластың көздері түйісіп қалады. Бірақ Айоның еңсесі түспейді. Ол әжесінің мәзірі бойынша қарапайым кеспе дайындап қонақтарға ұсынады. Жауап ретінде Пол ыдысқа сорпа құя бастайды. Пол бойжеткеннің күдікті көзқарасын байқайды. Пол бұрынғы шәкіртіне ең соңғы сабақ ретінде ақыл айтқысы келген. Адамдардың көзқарасын өзгертуі мүмкін емес деп айтады. Себебі мен тәжірибелі маманмын, ал сен бұл істе әлі атағың шықпаған мамансың деп сөзін аяқтайды. Солайша тәжірибелі маман бұл сауық кешінде жеңіске жетті. Ойламаған жерден сауық кешіне полиция қызметкерлері кіріп келеді. Олар Полды іздеп келген еді. Қонақтардың ұялы телефондарына бас аспаз Полдың табиғатта құсты әкеп тамақ әзірлеуі, оны қорлауы көпшіліктің ашуына тиеді. Заңсыз әрекеті үшін Полды полиция қызметкерлері алып кетеді. Бұл көріністі көрген Тон мен Тос бас аспаз сыртынан күліп қана қойған еді. Тапсырыс беруші Айоға өз ризашылдығын білдіреді. Осылайша олар стриптиз көрсетуші қыздарды шақырып сауық кешін ары қарай жалғастыра бастайды. Тос аспазшы қызға оның болашағы жарқын екендігін, Полдың жеңілісі оның мансабына үлкен жарнама болатындығын айтады. Бірақ бойжеткен бұндай жеңіске қатты қуана қоймаған еді. Ол сауық кешін сыртынан бақылауды жөн санап, сауық кешінен шығып кетеді. Көшеде келе жатқан ол қарапайым адамдардың көшедегі тағамдарды тұтынып отырғанын, оларға ешқандай атақтың қажеті жоқтығын сырттай бақылап өтеді. Таң ата ол өз отбасының дәмханасына қайтып келеді. Бұл уақытта әкесі дәмхананы ашқалы жатқан. Әкесін көрген бойжеткен көңілі босап, әкесінің мойнына асылып жылай бастайды. Бойжеткен отбасына өз асханаларында аспаз болатындығын айтады және жұмысқа кірісіп те кетті. Айо өзінің жұмысын енді тапқандай күйге енеді. Осымен фильм өз мәресіне жетті.